Бүгін қалада көктем 2020 оқу жаттығуы өтті. Оған азаматтық қорғау құрылымдарынан 300-ге жуық адам мен 50 техника жұмылдырылды. Су тасқынның алдын алу, құтқару жұмыстары Сазды су қоймасы маңындағы бау-бақша ұжымында ұйымдастырылды. Жедел қимылдаған құтқарушылар эвакуациялау жұмысын жүргізіп, медициналық көмек көрсетті. Айта кетейік, облыста су басу қаупы басым 300 елді мекен бар, оның 12-сі Ақтөбе қаласында. Бұл жерде 12 мыңнан астам адам тұрады. Биыл ондай қауіп төндіреді деп айтуға болмайды, себебі өткені біздерде көбінесе барлық жерлерді қарағанда былтыр жылдан қар көлемі аз болып тұр. Бірақ та жаңағы бізде осы қар көлемі көп, мына Москва, Құрмыш аудандарында қазір қар шығару жұмыстары басталып кетті. Оны біз 13-ші наурызға шейін ол қар шығару жұмыстарын аяқтаймыз деп есептеп отырып, қазіргі таңда қала бойынша 123 мың метр куб қар шығарылды. Қала бойынша бізде 3 жер белгіленген, онда халыққа ескертіп айта кету керек. Бірінші автоцон аумағы бойынша болса, екінші полигон, үшінші Ақжар бір елді мекені.